Ақтауда мемлекеттік бағдарлама арқылы жалға берілген үйді мүгедек жандарға жекешелендіріп беруді сұрайды. Айтуларынша баспана сапасы салынған, электр жарығы күнара өшеді. Қоныстанғандарына бір жыл болса да көп қабатты үйге көгілдір отын әлі берілмеген тұрғындар арнамызға шағымданды. Анар Жалғаспаева екі бірдей мүгедек бала тәрбиелеп отырған ана. 21 жастағы ұлы Сал, ал 18 жастағы баласы талма ауруына шалдыққан. Жарық өшкен күні науқас балаларға күтім жасай алмай қиналам дейді ол. 6 бутылка дәрі беріп отырмын ана балаға. Тамақты тамақтап барып сосын дәрісін беруім керекпін. Сет жоқ. Мен сол күні берген жоқпын. Отырдым кешкеге дейін. Жан облысқа 40-ын айқай шығарған кейін движок жіберді. Движокпен әкеліп қосып, түнгі сағат 12:45-те жалады. Осы жерде халық босып жүрді. Жаңа үй былтыр 90 айында берілген. Мұнда мүгедектер, мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасылар мен жетімдер үйінің түлектері тұрады. Олар ай сайын бір бөлмеге 6200 теңге, екі бөлмеге 9900 теңге төлейді. Бірақ әлеуметтік жағынан аз қамтылған жандар үшін бұл сомада қалтаға ауыр тиіп тұр. Пособиямыз жетпейді, ар тартсақ та жетпейді, мына тартсақ та жетпейді. Айлығымызға, шайлығымызға жағы 52000 алатын пенсиямыз түгел жетпейді. Сондықтан приватизация сұрауын сұрап отырмыз. Үйіміз салқын, газымыз жоқ. Енді мен даже екі палас шайып қойып отырмын үйіме. 4 плитке ауыстырдым. Қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша, құзырлы мекеме көгілдір отынды беру үшін көп қабатты үйге тұрғындардың 100% қоныстанғанын күткен. Енді 2 айдан кейін газ қосылады, ал жарықтың жиі сөнуіне маңайдағы құрылыс жұмыстары себеп болған. Жаңа шағын аудан айналасында бірнеше құрылыс компаниялары қызмет жасап жатыр. Олар әртүрлі желілер жүргізген кезде кесіп кету фактілері анықталып, соларды яғни ауыз мекемесі лаборатория қою арқылы зерттеп анықтап қосып жатыр. Жарық пен газдың мәселесі жуық арада шешілгенімен, мұндағы мүгедек жандар баспананы өз меншіктеріне өткізе алмайды. Себебі жалға берілген баспана заң бойынша жекешелендіруге жатпайды. Аягөз Оралбайқызы, Дүлбай Нұрбай, жаңалықтар.